2025 жылдарға арналған жоспарында көзделген бағыттар шегінде нысаналы индикаторларға қол жеткізу бойынша жергілікті атқарушы органның бөлімшелері мен ведомствоның бағыныс ұйымдарының қызметін үйлестірудің тиімділігін арттыру туралы деген мәселе енгізілді. Құрметті әріптестер, бұл жерде тек қана сіздердің істеген жұмыстарыңыз ғана емес, әркім индикатор бойынша. Мына жерде біздің экономика басқармасының және негізі әкімшіліктің осы мәселені қалай үйлестіреді, то есть координация. Соған біз жете көңіл бөлеміз. Бұл жерде бізде біраз кемшіліктер бар. Мәслихаттың бүгінгі отырысының жұмысына мәслихат төрағасы Табиғат Қабденұлы Зейнелқабден, мәслихат депутаттары, халық басқармалары мен ұйымдардың басшылары, бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері қатысуда. Құрметті жиналысқа қатысушылар, Фейсбукта тікелей эфир жүргізілуде, сондықтан ұялы телефондарыңызды не өшірді, не дауысын төмендетіп қоюды сұраймыз. Рахмет. Құрметті депутаттар, жұмысқа кіріспестен бұрын бізге регламентті келісіп алуымыз керек. Негізінен ұсыныс былай: бірінші, негізгі баяндамашыға 7 минут, жарыс сөзі сөйлемдеулерге 3 минут. Жұмыс раундын қосатындарыңыз бар ма? Рахмет, онда бір ауыздан қабылданды. Енді күн тәртібін қарастыруға көшейік. Құрметті әріптестер, негізгі баяндама жасау үшін қалалық экономика және бюджет жоспарлау басқармасының басшысы Айжан Әлімқызы Түгелбаеваға сөз береміз. Мархабат, Айжан Әлімқызы. Қайырлы күн, құрметті Табиғат Қабденұлы, құрметті Кендебай Сарыбайұлы, құрметті депутаттар. Өткен жылы үкіметінің қаулысымен мемлекеттік жоспарлау жүйесінің жаңа форматы бекітілді. Қазақстан Республикасындағы мемлекеттік жоспарлау жүйесінің бұл ұзақ мерзімінде 5 жылдан астам және орта мерзімінде 5 жылға дейін қоса алғанда кезеңдерге арналған құжаттардан, қатысушылардан процестер мен деректерді басқару принциптері мен элементтерінен тұратын өзара байланысты компоненттер кешені. В прошлом году были внесены изменения в законодательство, регулирующее систему государственного планирования. Документом системы СГП относится Национальный план развития Республики Казахстан до 2030 года, Стратегия национальной безопасности, План развития государственных органов, центральных государственных органов, План развития регионов и Планы развития национальных компаний. Нормативно-правовая основа плана развития территории основывается на положениях методики разработки, реализации, проведения мониторинга и корректировки национального плана развития республики, планов развития центральных государственных органов, а также планов развития регионов и бюджетного кодекса. В рамках бюджетного кодекса закреплена взаимосвязь стратегического и бюджетного планирования. Так, одним из принципов бюджетной системы является результативность, то есть разработка и исполнение бюджета, ориентированного на реализацию национальных проектов, достижение показателей результатов, предусмотренных планами развития государственных органов, центральных, планами развития областей, городов республиканского значения, столицы и бюджетными программами государственных органов. Вместе с тем определено, что администратором бюджетных программ является государственный орган, ответственный за планирование, обоснование и реализацию и достижение результатов бюджетных программ. В свою очередь, бюджетная программа определяет направление расходов местного бюджета, взаимоувязанные с целями, целевыми индикаторами, определенными в соответствующем плане развития области, города республиканского значения, столицы. За каждой бюджетной программой официально закрепляется руководитель бюджетной программы. Это должностное лицо администратора бюджетных программ, обеспечивающее планирование и исполнение бюджетной программы. Руководитель бюджетной программы несет ответственность в соответствии с законами Республики Казахстан за некачественное планирование и недостижение показателей результатов бюджетных программ. Это регулируется бюджетным кодексом. В 2023 году с учетом нового национального плана развития Республики Казахстан был скорректирован план развития города Астаны на 2021-2025 годы. В нем были декомпозированы основные
направления развития столицы для улучшения качества жизни и роста благосостояния жителей города. По итогам оценки за 2022 и 2023 год можно отметить о росте степени достижения индикаторов утвержденного плана развития города с 76 до 81%. Так, в 2022 году из 100 реализуемых индикаторов достигнуто 76, 100%, в 2023 году из 106 84%. В настоящее время ведется работа по составлению отчета по итогам 2024 года. Срок подготовки отчета до 1 марта текущего года. Поэтому отчет будет предоставлен позже, когда мы придем с ежегодным аналитическим отчетом по исполнению бюджета. Для повышения эффективности координации деятельности подразделений и подведомственных организаций по достижению целевых индикаторов плана развития применяются следующие меры. Первое – это цифровизация управления. В рамках информационной системы управления Битрикс ведется координация и мониторинг выполнения целевых индикаторов в реальном времени. Система обеспечивает автоматизацию отчетности для координации достижения целевых индикаторов. Второе – мониторинг индикаторов по итогам отчетного периода. По итогам отчета о реализации плана развития города Астаны составляется аналитический отчет и готовится служебная записка о результатах достижения целевых индикаторов и мер по дальнейшему исполнению запланированных индикаторов плана. Третье. Взаимодействие с центральными государственными органами. При утверждении и корректировке плана развития плановые значения индикаторов с учетом текущей ситуации прорабатываются соответственными структурными подразделениями акимата города, территориальными департаментами и согласовываются с отраслевыми центральными уполномоченными органами. Уважаемые коллеги, в текущем году начинается работа по формированию нового законопроекта о трансфертах общего характера на предстоящий трехлетний период, который будет охватывать 26 и 28 годы. В рамках нового бюджетного кодекса в настоящее время Министерством национальной экономики разработана новая методика расчетов трансфертов общего характера, где рассчитываются доходная и расходная база. А также внедряется система региональных стандартов, так называемая СРС. Система используется госорганами при планировании социально-экономического развития региона и включает в себя конкретный перечень объектов и услуг, необходимых для населения. Здесь также рассматриваются вопросы обеспеченности транспортной, культурно-спортивной, досуговой, деловой, производственной, цифровой инфраструктуры. При этом министерство ежегодно проводит мониторинг на соответствие регионам системе региональных стандартов. Результаты мониторинга позволяют регионам выявлять наименее обеспеченные инфраструктурой регионы, отрасли и планировать соответствующее финансирование. На сегодня система региональных стандартов интегрирована с основными документами системы государственного планирования в сфере регионального развития. Она уже в плане есть, эти показатели основные, по которым надо проводить работу. В этой связи управлениями Акимата ведется работа с институтами экономических исследований по инвентаризации объектов социальной инфраструктуры. А с февраля текущего года структурные подразделения уже приступают к работе совместно с отраслевыми министерствами по согласованию методики расчета индикаторов по отдельным отраслям и абсолютных показателей. Ну, к примеру, таких как контингент детей, количество пациентов медучреждений, получателей соцпособий, протяженность дорог, требующих ремонта, количество объектов социальной сферы и прочие показатели. Құрметті қатысушылар, басқарма жоспарланған нысаналы индикаторларға көз жеткізу бойынша бөлімшелер мен ведомстволық бағынысты ұйымдарды үйлестіру жөніндегі жұмысты жүргізуде. Бұл ретте дамудың саласын параметрлерінің болжау, оларға қол жеткізу, жолдардың айқындау, жетекшілік өтетін орталық мемлекеттік орган мен келісім бойынша тиісті жобаларды іріктеу тікелей бюджеттік бағдарлама әкімшілерінің құзыретінде болады. Егер тыңдағыңыз келмесе шығып кетіңіз.
Айта беріңіз, кешірім сұраймын. Біз өз тараптарымыздан жан-жақтан аналитикалық және әдіснамалық қолдау көрсетеміз. Баяндама аяқталды. Назарыңызға рахмет. Рахмет. Мәселе талқылауға көшейік. Құрметті әріптестер, кімнің қандай сұрақтары бар? Бар ма? Пока әріптестер ойланғанша мен бір-екі мәселені айтайын дедім сізге, Айжан Алина. Енді жасыратын жоқ. Біз қазір нақты 20, 21, 22, енді 23-ті ғана бітірдік. 24-ті сіздер бірінші сәуірге шейін бересіздер. Одан кейін тексеру комиссиясы қарайды оны. Бюджетпен қоса қарап, біз оны ең ерте дегенде 24-тің нәтижесін біз мамырдың 2-ші не 3-ші декадасында қараймыз. Сондықтан біз бұл жерде оны ойлап отқан жоқпыз. Біз ойлап отқанымыз биыл осы 5 жылдық жаңа жоспар бітеді 25 жылмен. Біз оны келесі жылы мамыр айында қараймыз. Бірақ та біз қазір түсінуіміз келіп отыр. Сізден қазір мен бірінші сұрағаным мынау 23 бойынша 106 индикатордан 77-3 80% орындалған, 20% орындалған, 3 бағыт. 3 бағыттан орындалмағандар бар. Соны кім нақты орындалмаған? Сол басқармаларды біз сізбен қоса тыңдайық. Өйткені неге орындалмады? Не қандай проблема болды? Не керек? Мүмкін бізден қаржы бермеген шығармыз. Басқа мәселе бар шығар. Қандай көмек керек? Соны бір анықтап алу үшін біз жиналып отырмыз. Өйткені биыл бітетсіз жаңа жасауымыз келесі жыл біз жылдың аяғында біз осы мәслихатқа жаңа Астананың даму жоспарын кіргізуіміз керек. Бірлесіп отырып. Сондықтан кім қандай тармақтарды орындамады? Соларды тыңдайық. Нақты. Бұл жерден жалғыз сіз ғана баяндауға келген жоқсыз ғой. Басқаларында тыңдайық. Администратор сізбен бірге жауап береді. Сіз үйлестіруші органсыз, қалғандар өзінің жеке персонал жауапкершілігі бар. Бұл жерге әңгімелесіп отырып келіп кетудің керегі жоқ мәслихатқа. Мәслихатқа біз мәселе шешу үшін келеміз. Сондықтан бірлесіп әріптес болып әкімшілік мәслихат жұмыс істеуіміз керек. Кім орындаған жоқ? Соны бізге айтсаңыз. Ну, там в основном неисполнение по таким показателям, как в сфере социального развития. Ну, по объективным причинам, по всем вопросам были выслушаны администраторы, причины разбираются, это и на местном уровне, и на уровне... Ну, я понимаю, ну, дам, скажите, да. Это же не государственная тайна. Да. Какие администраторы, что не выполнили? Показатель по доле материнской смертности в 2023 году был превышен. Потом по социальному развитию показатель какой? Ну, пусть зам вас доложит. Вы же недавно на должности, можете не знать. Пусть доложит. Пожалуйста. Ваш заместитель. Микрофон дайте ему. Кенебай Сарбаевич, вы правильный вопрос задаете. Просто в целом по итогам 2023 года были в социальной доля ниже прожиточного минимума обеспеченности 40% доходами. То есть это все это макроэкономические показатели, которые были утверждены отраслевыми центральными госорганами. Да, при разработке в 2021 году, когда мы вносили в план развития, мы отрабатывали с госорганами, но на тот момент они не шли на снижение. Мы им доказывали, что в целом были завышенные показатели при утверждении. Были направлены несколько записок на имя зампремьера, но от центральных госорганов не были. Жақсы келсек, былай келсек, онда құрметті, мен сезіп отырмын, сіздер, мен бір жағынан кіріп жатсам, сіздер басқа жағынан кіріп. Бұл жерде келгендер, мына депутаттар, уважаемый заместитель, вы выслушайте меня, я говорю, наверное. Мына келіп отқан депутаттар, это не наблюдатели НАТО или ОБСЕ, которые пришли и наблюдают. Біз мәселе шешуге келдік. Бұл тұрақты комиссияның 90-да бір-ақ рет келетін отырысы біздің комиссияның. Енді оған дайындалып келу керек қой, жақсылап тұр. Менің ұсынысым, құрметті әріптестер, енді бұл жерде полемиканың керегі қанша, бәріміз әріптеспіз. Бірінші, тем более Айжан Алина осы мәселені вообще шығарып отырмыз. Өйткені жыл биыл бітейін болғандықтан. Менің ұсынысым, вы нам дайте отдельную информацию вот по 23 году, кто не выполнил, что не выполнил, письменно. Соответственно, копию дайте подразделениям, кто не выполнил. И я прошу, в течение 10 дней дайте вы свою информацию, и все, кто эти подразделения, кто не выполнил, пусть нам письменно дадут. Мы их посмотрим, проанализируем. Может, мы отдельно еще соберемся. Вот в этом составе. Игорь Харсимов. Хорошо, принято. У нас отчеты есть, мы подготовимся. Вот она управление доберется. Потому что свои пояснения. Вот, два таких момента я хотел бы понять. Теперь у меня вопрос последний.
Сейчас еще депутаты уже готовы к вопросу. У меня один вопрос. Как с планом на следующий этап? 25-29 будем делать? В текущем году мы завершаем исполнение 2025 года и уже в текущем году также приступаем к разработке нового плана, это на 26-30 годы. 25-30 будет, да. 26-е. 26-30 Да. будет, да. В 25 текущем году уже 21-25. заканчивается реализация пятилетнего Да, программы. в этом году же Герой завершается. Құрметті әріптестер, қандай хатамыз? Депутат Самедин, депутат Бахаргүл, тағы кім бар? Депутат Жолжақсынов, депутат Сергеев. Рахмет. Сауле Самидин. У меня такой вопрос к индикаторам. В основном индикаторы у нас как бы планируются и анализируются по количественному, да, показателю. И мне хочется понять, есть ли качественные показатели индикаторов, да, вот, и как вы их включаете. И это первый вопрос. И второе, чтобы повысить не просто количество, да, исполненных работ и так далее, хочется, чтобы качество тоже, за качеством мы тоже следили, да. И второй вопрос, это вот у вас здесь принципы государственного планирования является вот преемственность и согласованность. Вот два вот этих вот хороших как бы принципа, которые указаны, но преемственности, к сожалению, у нас нету. И преемственность ответственности, вот, потому что когда мы идем куда-то, да, на какой-то объект проблемный и так далее, я всегда слышу, я тогда не работал, я не знаю, это не моя ответственность, я ничего не подписывал. Вот давайте как-то, должна быть коллективная ответственность. Акимат – это огромная, большая корпорация, можно сказать, где должна быть преемственность не только по выполнению работ и результативности, но и по преемственность ответственности за принятие тех или иных решений. Вот когда мы это внедрим, такую корпоративную культуру, когда мы друг за друга будем стоять горой, да, и принимая решение, понимать, что за мной человек, который придет после меня, тоже будет ответственен за принятое мною решение. Вот тогда у нас будет, наверное, качество и жизни, и развития, и экономики. Да, Прокомментируй, пожалуйста. Что хочется, может быть, какие-то изменения надо вот в закон, бюджетный кодекс сейчас вносить или в планирование. Вот хочется, чтобы вы же работаете с этими цифрами, знаете. ну, скажу, что в бюджетный кодекс уже вносятся изменения. С текущего года принимается новый закон. И также по системе госпланирования в прошлом году были внесены изменения. Были пересмотрены отдельные индикаторы в сторону их качества. Были согласованы эти индикаторы со всеми центральными госорганами. Они нашли отражение в нашем плане развития. Сейчас вот как раз мы утвердили в декабре месяце вот эти все индикаторы в новой редакции плана развития. И сейчас мы работаем над планом мероприятий. План мероприятий также согласовывается с госорганами. Касательно принципов, обязательно декомпозиция всех индикаторов также соблюдается. Все индикаторы – это классические развития отраслей. Они все согласовываются нашими ведомственными структурами, отраслевыми министерствами. Разработчиком плана развития не является только, там, допустим, Министерство экономики или Управление экономики. В этом процессе как бы, сюда входит целая группа экспертов. Это каждый по своей отрасли. Мы не можем планировать индикаторы, допустим, в сфере здравоохранения, строительства там, и так далее. Здесь каждый эксперт вносит свои коррективы и участвует в разработке индикаторов, считает все показатели. Есть определенная методика. Индикаторы туда случайно не попадают. Как бы берутся данные официальной статистики, берутся данные ведомственной статистики. И поэтому касательно преемственности, ну это больше вопросы, наверное, организационного характера, кадрового обеспечения, но в основном все сотрудники, которые участвуют в планировании, состав управления, он работает и реализовывает все эти мероприятия. Преемственность есть, и мы каждый год приходим и отчитываемся в Маслихат по исполнению. Мгм. Келесі Бахаргүл ханым. Микрофон. Қалалық нөмір
12-ші емхана ғимаратына қосымша құрылыс салу үшін денсаулық сақтау саласына қаржыландыру қарастырылған ба? Болса осы жылда ма? Орны аз, ғимарат ескі. Так, Иә, Үркөл шағын ауданында орналасқан нөмір 12-ші емхана. Алеша, задай ему. Мгм. Сама поликлиника, она шла по идее, как ремонт, да, мы должны делать. Почему? Потому что качество самой поликлиники учрежденной, да, была качество низкое, да. На сегодня там действительно холодно, да, тонкие стекла, ну и так далее, и так далее. Есть такие, это, плюс недостаточное количество помещений. Поэтому этот вопрос поднимался уже давно по пристройке, да, для того, чтобы расширить отделение, там детское отделение надо, гинекологию расширить, акушерство. Поэтому мы передали на баланс управления строительства, если они здесь, да, данную поликлинику, сейчас она на балансе, разработали, значит, медико-техническое задание, да, и теперь, значит, по пристройке уже управление строительства должны просить бюджет, ну, с местного бюджета деньги, да. Микрофон ойнаш. Екінші поликлиника бойынша бізде енді жоба экспертиза шығады. Құдай қаласа майдың аяғына дейін. Майдың аяғына. Одан кейін қарашы сұраймыз. Экспертизада көрінеді, мамырдың аяғында шығады. Экспертиза. Содан кейін ақша сұрайды. Одан кейін ақша сұрайды. Ақша сұрайды. Бөліне ме сонда? Енді бюджеттің жағдайын қарауымыз ғой, бірге қараймыз ғой енді. Қаланың шеткі массивтері беруге тырысамыз ғой бәріміз бірлесіп. Экспертиза Беруге болса, Экспертиза тогда келеді. қарастырылады. Құнын да көру керек қой, қанша шығады екен. Қазір бірден айта алмаймыз ғой. Майда экспертизадан өтеді, да? Мамырдың аяғы ғой сол. Жақсы. Рахмет, Бекзат Олжасынов. Одан кейін Сергеев, одан Кульмагамбетов. Депутат Жолжасынов. Коллеги, добрый день. В рамках первого направления роста уровня благосостояния и качества жизни пятым пунктом предусмотрены работы по созданию благоприятных условий для устойчивого развития туризма. Что в этом направлении делается, что не сделано? Вот я, как обычный обыватель, как житель столицы, акцентирую ваше внимание на то, что как минимум сотрудники системы здравоохранения, сотрудники правоохранительных органов, когда приезжают наши туристы, должны знать английский язык. Как минимум. Хотя бы в этом направлении ведутся ли какие-то работы, чтобы могли бы какие-то... да, повышение квалификации, чтобы какое-то было минимальное, чтобы могли коммуницировать с туристами. Жақсы, рахмет. Қалер Рахимович пен Әлихан бір-екі сөзден жауап берсеңіздер. Қалер Рахимович, мархабат. Саламатсыз ба, құрметті депутаттар, құрметті Кендебай Сарыбайұлы, құрметті Абдықадыш. Негізінде қазір уақытта бізде даму жоба бойынша негізінде туристік дамыту жағынан бірінші көрсеткіш ол туристердің саны. Осы жылы негізінде рекордтық 1,5 миллион туристті күтіп жатырмыз. Негізінде саны енді тікелей шығатыны енді наурыз айында шығады деп есептейміз, бірақ уже қазір уақытта көріп тұрғанымыз бізде негізінде планда қарастырғаннан 20% көп көрсетіп тұрмыз қазір уақытта. Енді инфрақұрылым жағынан және жаңа жобалар енгізу бойынша үлкен жұмыс жүргізіп жатыр. Қазір уақытта екі үлкен жоба ол гостиница салу жағынан, 5 жұлдыздық гостиница. Ол негізінде әлемдегі белгілі үлкен желілер. Олар бойынша шынымен айтқанда енді администрация президенті қарастыруымен ондай екі жоба жүргізіп жатыр. Біреу Қытай елінен, екіншісі Америка елінен. Ол жағынан үлкен жұмыс жүргізіп жатыр. Және сіз айтқандай тіл бөлу жағынан және туристерді қарсы алу мүмкіндік беретін жобалар бөлек бар қазір уақытта, бірақ оны біріншіден жүргізіп жатқанымыз гид ассоциациялармен және туризм ассоциациямен жүргізіп жатырмыз. Және енді әлеуметтік үлкен сіз айтып кеткендей денсаулық және қорғау органдар жағынан қарастырсақ, ол жағында біз бөлек қарастырайық, қандай мүмкіндік бар. Ол жағынан да үйрету және квалификация көтеру мүмкіндік беретін курстарды бастауға дайынбыз. Жақсы. Қалер Рахимович, бір сұраққа жауап бересің бірден. Бізде 19 жылдан бері туризмді даму концепциясы жоқ. Оны қашан болады? Біз былтыр көтердік, болмаса 2 рет.
Осы жылдың ішінде біз оны бекітеміз. Қазір уақытта концепция бойынша жұмыс басталды. Өткені біз құрған Астана туризм мекемесі енді жұмысын бастайын деп жатыр осы ақпан айынан бастап. Осы мекеме арқылы біз сол концепцияны құрып, ары қарай сіздің бекітуіңізге шығарамыз. Жақсы, рахмет. Тездетіңіздер, өйткені 19-дан бері 5 жыл болды, 6 жыл кетті. Әлия ханым, не айтасыз? Жаңа қабылдау бөлімі ғой, негізі ағылшынша білу керек. Приемный покой, в первую очередь. Туризм, в принципе, на сегодняшний день у нас имеется. Есть у нас такие стационары, как вторая больница, значит, вторая детская больница, где у нас на сегодняшний день достаточное количество иностранцев, которые приезжают получать медицинскую помощь именно в наших стационарах. То есть не только республиканские клиники, а именно в наших городских. В связи с тем, что очень высоко сейчас на сегодняшний день мы развиваем высокоспециализированную медицинскую помощь. Это и оперативное вмешательство, ну и различные диагностические услуги. Вот. Что касается обучения английскому языку, вот сейчас Халил Рахимович сказал, мы этот вопрос возьмем на контроль, да, но в принципе у нас молодежь, она вся почти владеет английским языком, да, особенно стационарной. Вот мы, Динар Саджана не даст мне соврать, когда мы обеспечиваем иностранцев в гостиницах и так далее, у нас мы в основном садим медработников со знанием языка иностранного. Они знают. Мы соответствующий порученский пункт протокол внесем. Да, ага, Хорошо? все, еще Спасибо. хорошо. Спасибо. Следующее выступление, депутат Сергеев. Құрметті Депутат Нурмагомедов, әріптестер, депутат уважаемые Ушешев. коллеги, Ашкенов. президент не в первый раз дает четкое поручение и посыл, в том числе для нас, для депутатского корпуса. Он выступал на форуме с этим вопросом, в форуме депутатов Маслихата, и буквально недавно на правительственном заседании дал поручение по тотальной экономии средств. На региональном уровне это касается в первую очередь нас. И я думаю, мы, как депутатский корпус, тем более столичный, должны быть закоперщиками в этом вопросе. Поэтому я предлагаю уже в ближайшее время, может быть, Табиат Кабденович Кендебай-Сарович, какую-то комиссионную, да, орган, пускай это будет общественный, который потихоньку начнет разбираться в том, где есть резервы для экономии и для оптимизации. Потому что мы зайдем однозначно в уточнение, как часто это другой вопрос, но они будут. И надо понимать, где есть у нас возможность затянуть пояса, а где мы просто принципиально не можем, потому что это касается, не знаю, пенсионеров, еще каких-то социальных категорий. У нас есть резервы для того, чтобы экономить. Мой коллега в прошлом году неоднократно поднимал вопрос, когда мы фонари закупаем, вместо того, что закупить в Казахстане за 700-800 тысяч, мы их закупаем в России за 3 миллиона. Я считаю, что сейчас в таких сложных экономических условиях у нас нет права на такие дорогостоящие покупки в 3 раза больше. Тем более нужно поддерживать наших казахстанских отечественных поставщиков и производителей. Та же самая у нас ситуация возникает иногда по брусчатке. Если взять по прошлому году и позапрошлому, мы такие квадратные километры переложили этой брусчатки, притом иногда мы закупаем ее дороже, чем могли купить. Сегодня у нас даже на рынке Астаны есть несколько поставщиков, но почему-то закупается в основном у одного и по достаточно высокой цене. Может быть лучше качество чуть-чуть, может быть еще что-то, но сейчас то время, когда как раз необходимо переоценить это все и может быть чуточку сэкономить. Поэтому я попрошу, Айжан Алимовна, под вашим руководством, пускай управление природных ресурсов, районные акиматы нам предоставят детальный анализ, какие расходы они планируют по благоустройству скверов, парков. На этот год большой объем запланирован. И существенные суммы выделяются, поэтому надо понять, где есть резерв для экономии. Может быть, брусчатку другую положим, может быть, фонари подешевле закупим, может быть, деревья чуть дешевле высадим и так далее. И это как раз и даст возможность сэкономить где-то, но перерасходовать в очень важные и нужные направления. Поэтому просьба вот этот анализ предоставить, сколько у нас по районам мы планируем переложить брусчатки, сколько благоустроить скверов и так далее, какие прогнозно они закладывают цены, как что, и давайте предметно сядем. Я готов, как представитель постоянной комиссии именно по строительству, по благоустройству, тоже найти время и вместе
вместе с другими коллегами разберемся, посмотрим, где у нас есть резервы для реализации четкого поручения нашего главы государства. Спасибо. Анна Лимовна, буквально на днях на расширенном заседании правительства были озвучены новые изменения в налоговый кодекс, и я не буду говорить об НДС, я не буду говорить о минимальном пороге, это касается больше, конечно, бизнесменов, но чтобы пойти навстречу бизнесменов, там была такая история о том, что социальный налог будет уменьшен. Дело в том, что мы знаем, что наш местный бюджет пополняется за счет социального налога. То есть мы уже запланировали на 3 года в прошлом году с вами, да, на 25, 26, 27 год. То есть если социальный налог будет уменьшен, то есть мы можем не достигнуть никаких показателей. Я этот год не говорю, но следующий, да, то есть 26-27 год, он уже у нас станет под вопросом. То есть есть ли такая необходимость поддержки от нас, наверное, как депутатского корпуса в этом вопросе? Я думаю, что эта поддержка нужна от нас. Мажилисе же, Конечно, да, потому Если есть что такая это очень необходимость. серьезный вопрос. но нужна выкладка аналитическая. Конечно, потому что раз это один из основных источников пополнения бюджета, то есть мы должны этим уже сейчас озаботиться, а не потом уже, когда примут этот налоговый кодекс. По этому вопросу правительство должны довести точные решения по ставке НДС и по социальному налогу. В случае, если социальный налог будет уменьшаться, у нас есть определенные расчеты, мы потом их предоставим. Соответственно, я уже говорила, что в текущем году мы уже приступаем к разработке законопроекта о трансфертах общего характера. Соответственно, эти все изменения по снижению доходной части бюджета должны найти в расчетах. Вот, когда мы будем разрабатывать и согласовывать закон о трансфертах общего характера, там согласовывается и доходная часть поступлений по видам налогов, и расходная часть по содержанию города, строительству. Соответственно, эти все параметры будут учтены правительством. Да, возможно. Возможно. Это мы будем с Министерством нацэкономики, уполномоченным органом, считать полностью. Привлекайте Рахмет, тогда нас рахмет. тоже. Хорошо, обязательно. Депутат Утешев, депутат Ашкенова, депутат Смаилов, кезек-кезекпен. Қысқа, құрметті Рахмет. әріптестер. Я рахмет көп. Айжан Алимовна, вот в вашем выступлении было сказано о том, что вы используете в деятельности управления информационную систему управления. Несколько вопросов таких. Первое, как долго вы используете? Второе, какие вы можете дать характеристики тому времени, тому качеству, которое изменилось в какую-либо сторону, в том числе качество производительности труда. И третье, в случае, если вы оцениваете положительно, когда вы предполагаете продолжить цифровизацию в рамках этой либо другой информационной системы с другими управлениями, чтобы у вас одна экосистема была? Рахмет. В настоящее время с текущего года акиматом реализуется система Bittrex, да, и создан, как бы с прошлого года уже тоже работает проектный офис, и там целая команда работает. Есть определенный перечень показателей, по которым оценивается работа всех наших структурных подразделений, курирующих заместителей акимов, проводится ежегодный рейтинг, ежемесячный рейтинг достижения показателей, индикаторов. И, в принципе, мы можем ознакомить, как бы... Сколько лицензий? Так, лицензии у специалистов... Участника, да. Сколько всего может человек, сколько рабочих мест? Ну, вообще, там порядка 25 рабочих мест Мало. у нас. Но мы будем расширяться, потому что цифровизация будет дальше развиваться Спасибо. в этом направлении.
Депутат Ажбекенова Мадина Берікболовна. Айжан Алимқызы, жаңа жылдағы алғашқы мазмұнды баяндамаңыз үшін рахмет. Менікі ұсыныс, біз енді Аманат партиясын халықпен бірге сайлау алды бағдарламасында, енді бұл халықтың назарында ғой, біраз әр депутаттың артына бекіткен пункттер бар, сонда тәуекел пункттер. Мысалға айтсақ, өзімнің 93-ші пунктте Мыңжылдық аллеясы маңында нөсерлі кәріз жүйелерін тазарту үшін жаңағы жұмыс тоқтап тұр. Біз бардық жаңа жылдың алдында коммуналдық шаруашылық басқармасымен бірге, мердігерлермен. Енді олар бәрі тіреліп, қаражатқа тіреледі. Жұмыс жалғасады дейді. Енді әр пунктке келсек, айналып бәрі қаражатқа. Осыны қолға алсаңыздар, бақылауға, әлде мүмкін сіздер қаражат беріп жатсыздар, мүмкін оны толық игермей жатыр ма? Енді сондай сұрақ. Рахмет. Бұл өте маңызды сұрақ. В этом году вот именно аллея Можылдык, она в приоритетном тоже направлении по благоустройству города, как и многие другие районы нашего города. Есть целый план разработан. По финансированию мы вам предоставим информацию. Рахмет, құрметті Кендібай Сарбайұлы, қайырлы күн, құрметті әріптестер, құрметті Айжан Алимовна, толық тақырып бойынша толық ақпарат беріп отырсыз, көптен көп рахмет. Президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы мына кеңейтілген үкімет отырысында мемлекеттік қаражатты тиімді және үнемді пайдалануға нақты тапсырма берді. Біз де осы мәселеге ерекше көңіл бөлу керекпіз. Жаңа әріптестерімізді айтып кеткендей, менің бір өзімнің көзқарасым бар. Осы қаражатты тиімді пайдалану үшін біз бүкіл жаңағы бағдарламаны нақты қарау керекпіз. Мысалы, мен өзім ойлаймын, мынау біздің қаламызда мынау мереке алдындағы әшекейлендіруге көп ақша кетеді. Ол мереке келді, кетті, өтіп кетті, қаражат үлкен қомақтай қаражат бөлініп жатыр. Егерде ол қаражатты мысалы қаламыздың шеткі аймақтарына берсек, нақты жұмыс атқаруға болады. Жолдарды істеуге болады, су тартуға болады. Мысалы жаңа Аманат партиясының сайлау алды картасы жөнінде біз айтып кеттік, мына әріптесім айтып кетті. Менің округымда Көктал 1-де 2 жыл болды қатарынан бір жұмыс атқарылмай жатыр. Су болмай жаңағы кәріз мәселесі шешілмей жатыр, су тарту мәселесі шешілмей жатыр. Оған жаңағы жоба ескіріп қалды. Ол жобаны қайтадан жаңарту керек, қайтадан қаражат бөлу керек. Сол жобалар іске аспай жатыр. Нақты жобалар іске аспай жатыр. А біз бәленбай қыруар қаражатты мына қаламызды әшекендіруге сол қаражатты бөліп жатырмыз. Мен ойлап отырмын, бұл тиімсіз. Халық білетін, халыққа нақты ауыз толтырып айтатын жұмыстар істеу керекпіз. А біз қаражатты тек қана мынау мерекелерді өткізуге жібереміз, концерттер өткізуге жібереміз. Олар өтті кетті, халық одан қандай пайда түсіреді. Осы мәселеге біз ерекше көңіл бөлейікші. Екінші мәселе айтып кеткендей, жаңағы қаражатты тиімді пайдалану үшін біз уақытында дұрыс жоспарлау керекпіз. Дұрыс жоспарламасақ, ол қаражат тиімді біз дұрыс игере алмаймыз. Мысалы, аудандарға қаражатты уақытында бермесек, ол жерде жаңағы тендерный процедуралары бар, басқа жұмыстары бар, мердігермен шартқа отыру бар. Оның бәрі созылып кетеді. Сосын жылдың аяғында олар қаражатты игере алмай жатыр. Сондықтан да сіздің басқармаңызға өте үлкен жұмыс уақытында тиімді жаңағы жоспарлау. Егерде дұрыс жоспарласақ, ол қаражатты да тиімді игеруге болады. Әрбір жұмыс сол жоспарлаудан басталады ғой. Келсесіз ғой, Айжан Алимовна? Осы мәселеге ерекше көңіл бөлейік. Сондықтан да мына тағы да бір айтып кететін жағдай, мысалы аудандардан бюджеттік заявка түседі. Біз мысалы 17 депутат, әрбір өзіміздің сайлау округымыз бар. Сол бюджеттік заявкалар түскенде, мысалы біздің округ бойынша, біз біліп отыру керекпіз. Себебі біз халықпен де қоян қолтық жұмыс жасаймыз. Халықтың сұрауы бар. Біз біліп отыру керекпіз. Ертең қандай жоспар жаңағы салынып жатыр бюджетке. Мынау жұмыс істеліне ме, мынау жұмыс қашан істелінеді. Соның бәрін біз бірге жұмыста жасау керекпіз. Тек қана әкімшілік емес, депутаттық корпуста оның бәрін біліп отыру керекпіз.
А сіздер ертең бюджет алып келесіз алдымызға. Міне мынаны істейміз, мынаны істейміз, мынаны істейміз. Сонда біз амалсыздан қолдаймыз, не қолдамаймыз. А жаңағы бюджетті формировать етіп жатқанда, біз сол жерде жаңағы өзіміз бірге жұмыс жасасақ, халықтың жаңағы өтінішін жаңаға жеткізіп отырсақ, сонда жаңа бірге сол бюджетті құрастырсақ, сонда ол дұрыс болады деп ойлаймын. Рахмет назарларыңызға. Да, қабылданды. Жақсы, рахмет. Жақсы. Депутат Аджимуратов, сонан кейін ақырғы біз екіншіден кетіп барасыз, екіншіден айналып барасыз. Рахмет, сол біздің жаңағы әріптестеріміз Мадина ханым мен Бауыржан мырзаның сұрағы жалғастыру ретінде мына біздің жол картамыздың аманат партиясын соны жақсылап бізге жаңағы анықтама берсеңіз, бірақ осы жылы қандай біздің жаңағы тармақшаларға ақша бар, жоқ. Ертең сол бойынша біз есеп береміз. Уже келесі біздің жаңағы фракция жиналысында Алла қаласа табиғат гердешпен жаңа ақылдастық, сол жиналыста қаралатын болады. Қандай біздің тармақшалар орындалды, орындалмады. Ертең сол бойынша бізден ан-жақтан сұрайды депутаттардан. Бәрімізге белгілеп қойыпты. Мына депутат, мына пунктке, мына пункт. Ертең соны сұрайды. Орталық аппараттан сұрап жатыр уже. Неге депутаттар жұмыс істемейді деп. Бұл жерде ақша жоқ екенін оларға да айтып жатырмын, бірақ оны түсіндіру қиындау болды. Бірінші, сендер жаңағы план экономика ақша сұраған кезде, сол тармақтарды неге қарамайсыңдар? Бәріңіз де көрдіңдер. Бірінші, әкім утвержден бұл. Әкіммен бірге біздің жаңа мәслихатпен утвержден документ у вас лежит этот. Жол картасы жатыр, Астана қаласының жол картасы. Бірінші документ. Ертең бәріміздің мына жерде 29 депутат бар, аманат. Бәріміздің жауап беретіні сол карта бойынша. Әр жылдың аяғында әкімдер отчитывается, замаким отчитывается, соның бойынша бір қарап қарсаңдар. Сол бойынша барлық депутатқа бір анықтама беріңіз қағаз бойынша, бізде болсын. Мынаған биыл ақша болады, өткен жылғы ақша болмаған затқа ақша болған жоқ, соған жауап береміз ертең. Рахмет. Жақсы, рахмет. Бізде бар сондай отчет. Береміз де. Жақсы, Бақаров ханым, сізден кейін тоқтатайық. Нұра ауданында кәсіптік техникалық колледж автономды дизельді қазандықтан жылу алады. Кешегені Кендебай Сарыбайұлы екеуміз барып көріп қайттық. Бірақ бұл үлкен бюджеттік шығындарға болып табылады. Оларды қалалық орталық жылуға қосу мүмкіндігі бар ма? Қазір біз оларды жылу мен газға қосу үшін шығындарын есептеп смета дайындап жатырмыз. Бұл колледж қалалық коммуникациялардан небәрі 100 метр ғана алыстықта орналасқан сол колледж. Нұра ауданында жалғыз ғана колледж бар, кәсіптік колледж. Қорғалжың бойында. Қорғалжың 20. Иә, соған жылуға қосу керек, центральный управление. Там тепловых сетей у нас нет? Нет, там рядом проходит, 100 метров. Строиться будут, да, 6-й вот. Энергетикаға бөлек сұрау жіберіңізші, толық жауап береді. ТМ-55 он сейчас у нас получается от ГТС Туран будет выходить, но там еще кто-то. Жарайды, береміз. Соны ақылдасамыз. Біз енді негізгі мәселенің бәрін көтердік. Мен табиғат Қабденұлына қорытынды сөз берердің алдында бір мәселені көтерейін де, бізде тексеру комиссияның өкілі отыр. Сіздің қосатындарыңыз бар ма? Что я присоединяюсь к словам Много критики. наших депутатов сегодняшних. Прежде чем, вообще что-то делать, нужно построить нормальный план, да? Это как бы понятно. И когда мы, например, проверяем администраторов, у нас всегда бюджетные программы вразрез идут с планом развития. И мы всегда этот момент констатируем в каждом аудиторском отчете, что бюджетная программа своим чередом идет, план развития у нас своим чередом идет. И мы всегда этот момент констатируем, что нет взаимоувязки бюджетной программы с планом развития. Обычно. Всегда. Екі сөз айтайын. У нас был аудит в 2024 году, промежуточная оценка реализации плана развития города Астаны на 2021-2025 годы, по итогам которые были сделаны основные выводы. Оно у меня на 3 листах есть, тут ряд вопросов. Я ее, Айжан, вам передам, вы нам письменно на нее ответ дайте. Хорошо? Хорошо, обязательно. Спасибо, Рахмет. Табиғат Қабденович. Қайырлы күн, құрметті әріптестер. Айжан Амировна, вот по вашему докладу план развития города Астаны за 2023 год в рамках
трех направлений предусмотрено исполнение 106 целевых индикаторов, из них по итогам 2023 года 82 целевых индикаторов достигнуто. То есть не достигнуто 22 целевых индикатора, это на 20%. Мы здесь тоже анализ провели за 2022 год и за 2021 год. То же самое получается, да, за 2022 год не выполнено 25 целевых индикаторов, это 25% от 99. И за 2021 год получается то же самое, 24% не выполнены целевых индикаторов. Коллеги, получается, отмечается недостаточно эффективная работа ответственных государственных органов, формальный подход к реализации плана развития, что в свою очередь отрицательно отражается на достижении поставленных целей, коллеги. Это эффект нашей работы с вами, государственных органов. В этом направлении, Айжан Леонидовна, придется поработать. Это вот 3 года подряд получается, на одном уровне мы остаемся. Сондықтан, құрметті әріптестер, бұл өте жауапкершілік, өздеріңіз білесіздер. Бұл бағытта бәрімізді дұрыс жұмыс жасағанымыз дұрыс. Дұрыс жоспарлап, жаңа әріптестеріммен мен келісемін. Дұрыс жоспарлап, сол жұмысты дұрыс қадағалап жұмыс атқарған дұрыс. Оның бәрі міне барлық отчеттарда, барлық анализдерде бар. Оның бәрін қарап та отыр, сынап та отыр. Сондықтан бұл бағытта жұмыс жасағанымыз дұрыс. Рахмет. Рахмет, рахмет сізге. Құрметті әріптестер, біз міне 45 минут өзекті бір мәселені талқыладық. Жаңа Табиғат Қабденұлының айтқанын біз мамыр айында қарасақ деп немен келеді. Ол кезде 21-те, 22-те, 23-те қарап шығайық, тереңірек дайындалып. Әсіресе біздің тұрақты комиссияның қызметкерлері бір ай қалған кезде келеді бізге Ревкомның несі қорытындысы. Сол кезде бәріміз отырып қарайық. Құрметті депутаттар, біз Астана қаласы мәслихат тұрақты комиссия отырысының қаулысын қабылдауымыз қажет. Сіздердің компьютерлеріңізде алдарыңызда жобасы бар. Осы қаулыны негіз ретінде қабылдап, бүгін сіздің күлді айтқандарыңызды қосып, бекітуді ұсынамын. Қарсыларыңыз бар ма? Рахмет. Құрметті әріптестер, осымен шығарылған мәселе қаралды. Жүргізу бойынша қосатындарыңыз бар ма? Ескертулеріңіз бар ма? Жоқ. Рахмет барлықтарыңызға. Рахмет.